28 сәуір дүниежүзілік еңбекті қорғау күні. Атаулы датаға орай Петропавлдағы кәсіподақ қозғалысы ардагерлерінің аллеясында игі іс-шара өтті. Жерлестеріміз аумақты жинап қана қоймай, демалыс орнына 11 Сібір шыршасының көшетін отырғызды. Акцияға парламент мәжілісінің депутаты Ержан Құдайберген мен облыс әкімінің орынбасары Ғани Нығметов қатысты. Қаламыздағы тұңғыш президент саябағында кәсіподақ қозғалысы ардагерлерінің аллеясы осыдан 2 жыл бұрын ашылды. Содан бері бұл жерге солтүстік қазақстандықтар көшет отырғызып айналаны құлпырта түсуде. Игі дәстүр жақында жалғасын тапты. Абаттандыру жұмысына облыс әкімінің орынбасары Ғани Нығметов пен парламент мәжілісінің депутаты Ержан Құдайберген және жергілікті кәсіподақ ұйымдарының өкілдері қатысуда. Біз жастарға жол бердік. Дегенмен де менің жолым болып осында сіздердің қалаларыңызға келіп, мынау жаңағы көшет ағашын егіп, ғасырлар бойы өсіп, осындағы тұрғындарды қуантады деген ойдамын. Соңғы 2 жыл ішінде 1,5 миллион теңгеден астам қаражат бөлініп, аллеяға 75 шырша көшет отырғызылыпты. Жасыл желек жайқалып өсіп келеді. Бүгінде бұл жерде шыршадан бөлек айналаға ерекше көрік берер қайың мен терек ағаштар да бар. Өзіміздің елімізді көгалдандырып, ауаларын тазартып, барлық келешек болашаққа осындай жақсы ізгі іс қалдыру болып табылады. Бүгін мұнда тек қана кәсіподақ ұйымдарының барлық салалары қатысты, әрқайсы өз үлесін қосып, осы ағаштарды отырғызуға септіктерін тигізіп жатыр. Тәуелсіздіктің 30 жылдығына орай жақында аллеяға тағы 30 Сібір шыршасын отырғызу жоспарланған.